Үшінші мегаполисте санитарлық талапқа сәйкес келмейтін 35 өнім анықталды. Сәйкессіздік анықталған өнімнің 91,4% импорттық болса, қалған 8,5% отанды өндірушілердің тауары. Бүгінде анықталған 66,7 келі өнім, нақтырақ айтқанда энергетикалық сусындар, консервіленген жеміс-жидек және май өнімдері сатылымнан шығарылды, дейді мамандар. Өнім қауіпсіздігіне мониторинг жүргізу барысында 2022 жылдың 6 ай көлемінде сауда нысандарынан 1441 өнім сынамалары іріктеп сатып алынып, сараптама орталығына зертханалық зерттеу мақсатында тапсырылды. Осы сатып алынған өнім сынамаларының ішінде отандық өнім өндірушілер 16,3% құрайды, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің өнімдері 64,8% құрайды, басқа да мемлекеттердің өнімдерін 18,8% құрайды. Осы 1441 өнім сынамаларының ішінде тағам өнімдері 61,8% тиесілі болса, тағам емес өнімдер 38% құрайды. Сондай-ақ санэпидемиологиялық сараптама барысында құс еті өнімінің бір түрі, аспаздық өнімнің екі сынамасында микробиологиялық көрсеткіш бойынша бұзушылық анықталған, ал импорттық энергетикалық сусындардың үш түрінде адам денсаулығына қауіпті консервант, нақтырақ айтқанда натрий бензонатының мөлшерден тыс қосылғандығы анықталыпты. Шымкент қаласы тұрғындарына айта кететінім, дүкеннен кез келген өнімді сатып аларда оның сыртқы түріне, қорабына, шыққан дайындалған күні мен жарамдылық мерзіміне, шыққан жеріне, сақталу жағдайына, құрамындағы компоненттеріне және өздеріңізге қажетті ақпараттарға аса назар аударған жөн деп айта кеткім келеді. Қазіргі таңда бұзушылық анықталған өнімдер сериясы дүкен сөрелерінен алынып, кәсіпкерлік субъектілеріне Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425 баба 1 тармағына сәйкес айыппұл салынды. Гүлдана Дөрен, Ерлан Бексаидов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.